Биыл елу көшенің жолын күрделі жөндеуден өткізу жоспарланды. Оның ішінде алтын нысан екі жылға арналған. Жетеуі Қарашығанақ кен орнының әлеуметтік төлемдерінен қаржыландырылды. Қалған көшелерді жергілікті бюджет есебінен жөндеу тиіс болатын. Қазір қаламызда 8 көшенің жұмысы бітіп отыр. 8-інде жұмыс аяқталуға таяп қалды. Асфальт төселуде. Мердігерлер биыл мерзімінен бұрын жұмысты аяқтап келеді. Ауа райында жол жөндеу жұмыстарына қолайлы болып тұр. Қала тұрғындары жазғы маусымдағы жұмыстар сапалы атқарылып, біраз жыл мүлтіксіз қызмет көрсетуге жарамды болса деген үмітпен барлық қолайсыздыққа шыдамдылықпен қараймыз дейді. Жолдағы өзгерістерден дер кезінде хабардар қылуды ұмытпауды да өтініп отыр. Машиналар үшін өте ыңғайлы деп ойлаймын. Өйткені мына жерде осы перекресток пробка болады постоянно. Керісінше қауіпсіз болады деп ойлаймын. Өйткені мына жер өте оживленный перекресток. Көлік көп жүретін, кептеліс жиі орын алатын көшелерге қосымша бұрылыс жолақтарын салу мәселесі осыған дейін сынға ұшыраған болатын. Бұл жағдайда қауіпсіздік басты назарда болады деп мәлімдейді сала мамандары. Бұл учаскеде көлік қарасы қалың, барлық бағытқа 10 мыңнан аса көлік жүреді екен. Салмақ түседі. Алдағы уақытта жаяу жүргіншілердің қауіпсіздігі үшін арнайы жолақ пен жасанды кедергілер салынатын болады. Автокөлік жүргізушілері жөндеу кезінде кей көшелер бойында қосымша қозғалысты шектемеу жағдайлары ескерілмегені қиындық туғызып жатқанын мәлімдеді. Бұдан хабарсыз жүргізуші діттеген мекен жайға жету үшін шағын қаланы шырайын алуға мәжбір болатынына наразы. Эльмира Ахмешова, Айболат Жақыпбар, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы.